Ел жаңалықтары. Солтүстік Қазақстан облысында қаржы полицейлері жемқор адвокатты ұстады. Күдікті облыстық адвокаттар алқасында жұмыс істейді. Ол 2000 ақш доллар көлемінде пара алып жатқан жерінен қолға түсті. Әккі адвокатты ұстау үшін жедел тергеу шарасын ұйымдастырып, сыртынан бақылау орнатуға тура келді, дейді қаржы полицейлері. Нәтижесінде жемқор Петропавл-Жезқазған тас жолында бұлтартпас айғақпен қолға түсті. Ол бұл ақшаны жауапты лауазымдағы тұлғадан алмақ болыпты. Мемлекеттік қызметкердің үстінен қозғалған қылмыстық істі жабу және пайдалануға тыйым салынған көлігін қайтарып алу қызметін ол осы сомаға бағалаған. Пара беруге арандату және алаяқтық қызметтік бабын пайдаланып алаяқтық жасау фактілері бойынша қылмыстық істер қозғалды. Қазір уақытта айыпталушы соттың рұқсатымен қамауға алынды. Қылмыстық іс тергелуде.